Президент тапсырмасы аясында аграрлық несие корпорациясы жеңілдетілген несие бере бастады. Оның шапағатын көргендердің бірі жамбылдық шаруалар. Ермек Құлманбетов осыдан 4 жыл бұрын аграрлық несие корпорациясының көмегіне жүгініп 215 миллион теңге несие алған, өзінің жиған қаржысын қосып 500 миллион теңгеге 12 блоктан тұратын жеміс-жидек қоймасын салды. Сыйымдылығы 220 тонна. 8% алғанбыз кезінде, ол өте тиімді деп ойлаймын. Өйткені графигі де өте ыңғайлы. Өзіміздің неге байланысты. Алма қашан сатылады, көзде төлейміз мысалы. Алма және сәбіз өнімдерін күзде сатып алып, яғни қазір осы 90 қаңтарларында сатуға жібереміз. Еліміздегі 255 мың ауыл шаруашылық тауарын өндірушілердің 80 мыңнан астамы корпорациядан жеңілдетілген несие алған. Қазақстан бойынша 973 миллиард теңге қаржы қаралса, соның 54 миллиард теңгесі Жамбыл облысына тиесілі. Жыл басынан бері өңірде 1300 кәсіпкерді аграрлық несие корпорациясы қаржыландырған. Бірақ та екінші деңгейлі банктерден айырмашылығымыз бұл жерде кепіл затына ешқандай шектеу жоқ, яғни Қазақстан кез келген жерге қоюға мүмкіншілік бар, және де қабырға материалына солған мерзіміне ешқандай шектеу жоқ. Аграрлық несие корпорациясы ірі жобалармен қатар ауылдық жерлерде жұмыс істейтін шағын кәсіп иелерін де қолдайды. Ауыл тұрғындарын қаладағыдан кем болмайтындай етіп, жайлы өмірмен қамтамасыз ету үшін еңбек бағдарламасымен 6% несие қарастырылған. Берік Жұмабайұлы, Шерняз Борантаев, Астана Таймс, Жамбыл облысы.